Айз дослар, демек көрсетуіміздің бүгінгі мейманы жас талант иесі, әуескер актер Арман Бараков. Арман, студиямызға қош келіпсіз. Рахмет, ассалому алейкум. Арман, міне қазір студиямызда мына столымыздың үстінде көптеген суреттер, грамоталар тұрып тұр да. Ең міне қызықтырып тұрғаны, бұл жерде міне Алматы фильм фестивалға сізге берілген мұратнама екен. Мұратнама. Енді осы кинофестиваль хақында айтып берсеңіз, қай жерде болды, қашан болды, кімдер қатынасты? Алматы халықаралық кинофестивалы бұл екінші мәрте Алматы қаласында өткеріліп жатқан жас фестивал, кинофестивал. Бұдан алдын Берлин, Канн фестивалдары болса, бұл енді жас фестивал. Бұның президенті Қазақстан Республикасының талантлы режиссер, продюсер Ахан Сатаев. Бұл жерде көплеген Европадан, Азиядан қонақлар келді фестивалға, кинолар алып келді. Бұл жерде бір конкурс болып өтті да, кинофестивалға, мәселен, қонақларға. Конкурстан, мәселен, мен қатынасып, конкурстан өтіп, маған сұратнама берілді. Арман, міне, столымыздың үстінде суреттер әм көпті. Суреттерде міне көплеген танықлы актерларды, сол Қазақстаннан, шетелдерден, режиссерларды көріп тұрмыз. Енді бұлармен әлбетте сол кинофестивальда ұшырасып, сол көрісіп, суретке түскен болсаңыз керек. Енді өзіңізге бір қандай бір тәсірлерді алдыңыз? Бұл фестивалда енді көплеген дүниеге танықлы адамдар, актерлар, продюсерлер қатынасты. Бұл жерде менен соралды бірінші, таныстырайық, сізді қалай таныстырамыз? Сіз актерсіз ба, продюсерсіз ба? Сол кезде мен айттым, мен бұл фестивалға қонақпын. Көпшілік қатар мен қонақпын. Мен Қарақалпақстан Республикасынан келдім. Мені солай таныстырды. Қызылкілемде енді келген қонақтар әмесі Қызылкілемнен өтіп, сол республика сарайына кіреді. Һәм сол жерде фестивалдың президенті Ахан Сатаев күтіп, қарсы алып, әмеге әумет тіліп. Бұл жерде бұл бірінші келген, мейіме келген ой, осы фестивалда біздің республикамыздан да кинолар қатынасса. Бұл фестивал 14-20 сентябр аралығында болып өткен. Сол 6 күн дауамында бұл фестивалда, сол, мысалы үшін, конференциялар өтілді ма, семинар тренингтер өтілді ма, яғни киноларды қайтып сілеу, актерлар шеберлігі, мастер-класслар. Тәжірибе алмасулар қандай болды? Тәжірибе алмасулар, семинар, тренингтер өткерілді. Бір әр мемлекеттің кинолары, мәселен, кинотеатрда беріліп жатса, сол уақытта, уақыт аралығында семинарлар өткерілді. Кино түсіру барысында қандай элементлерге әтібар беру керек. Һәм бұл киноларды, мәселен, біз көпшілігін өз мемлекеттің өзінің тілдерінде көрдік. Субтитрменен. Енді бұл сезімдер басқаша, мәселен, шетелдің киносын өзінің тілінде көрсең, әм астында оқып, әм көріп үлгеруің керек. Маған қызық болғаны, мәселен, ол жерде әм оқып, әм үлгеруің керек. Киноның мәнісіне түсінбей қалсаң болмаса. Сол өзінің тілінде, кино жаратылған тілде көрсеңіз, бәрі әлбетте басқаша болады. Сезімдер бәрі беріледі. Басқаша. Ол тілді түсінбей отырған болсаң, сол өзінің әрекетлеріменен басқаша адамда сезім болады да, әлбетте. Арман, енді сізді міне айтып отырмыз ғой, әуескер актер, жас талант иесі еді. Ұлым осындай мәдениетке, искусствоға, актерлыққа қызығу неден басталған негізі? Атам Барақ Қонақбай өзі Қарақалпақстан Республикасына медицинге мұғалім. Анам мәдениет институтында оқыған, кітапханашылық бойынша. Бізді кішкентай кезімізде, мен мектепте оқып жүргенде, әкем өзімнің баян аккордеон бөлімінде музыкальный мектепке, музыка мектебіне берді. Солар арқалы шығар барлығы бір ізбезілік, һәм өзімде қызығушылық болды. Міне, Арман, сізбенен сол телефон арқалы байланысқанымызда ең бірінші сол мейманға шақыру алдынан сізбен телефон арқалы байланыстық та, Азамат аға. Сол кезде ол, яғни мен Қазақстан қаласындамын, сол бір әптелерден келемен Құда қалесе деген сөздерменен маған жауап қайтарды. Сол Қазақстан республикасында болғаныңызда енді және де кетемен деп жатырсыз да ол жаққа. Ояқта нелерменен бәнд болмақшысыз, яки сол киноларын, я ояқтың актерстваларын үйреніп, сол өзіңізге тәжірибе топылап, яққа да бұл жақтың киносын араушыландыру үшін қандай да бір үлес қоспақшысыз ба? Қазақстанда да енді тәжірибе арттырып, кинолардың енді массалық сахналардан болса да әсте-әстен басылап, үйреніп өзімізге керегін, һәм келешекте болатын фестивалларға да бір мағлұмат жинап, өзімізден режиссерлар кино түсірсе, соларменен азмаз. Сондай жақсы ниетлер бар, енді әрекетлер бар. Арман, әлбетте сол көздеген ниетлеріңізге жетесіз деген ниеттеміз. Себебі міне кинофестивальда көптеген режиссерлар менен, танықлы актерлармен танысқан екенсіз.
әлбетте өзіңіз сол киноға шақырылып, өзіңізге керекті рөлдерді ойнайсыз деген ниеттеміз. Енді сізбенен сөйлескенімізде бұл актерліктен басқа және де хоббиларыңыз бар екенін білдік. Сол хоббиларменен біздерді көріп отқан тамаша көрермен бөліссеңіз жүді жақсы болар еді. Енді бос уақытымда, мәселен, өзіме ұнаған нелерді, кітаптар болсын, сондай мына хайкелдер болсын, өзіме жинап қоямын. Мәселен, мына хайкел Қарақалпақстан Республикасы жас тамаша көрермен театрының художнигі Толыбек Шәрімбетов достымыздың қол өнері. Бұл менің өзімнің жеке коллекцияма, мен оны алдым өзіме достымнан. Бұл жерде басқа да жас режиссерлардың дебют 2018 5-ші республика көрік фестивалында қатынасты достарым. Мұхтар Римов маған сондай әкеліп өзіме берді тапсырды. Коллекцияң үшін деп. Сол фестивалда өзім жа достым бірінші орынды алды Мұхтар Римов. Сондай бос уақытларымда сондай суретлерін, футбол суретлерін жинауға, әр мемлекеттің купюралары, ақшаларын, тиын, соларды жинауға қызығама. Сол өзім жасылығымнан футболға қызығаман, футболшылардың суретлерін жинап, сондай ма, неған танықлы белгілі футболшылар. Андрей Аршавин, Анатолий Тимошук. Футболшыларменен бірнеше мәрте ұшырасып, суретке түсіп естелік үшін, әм қолтаңбаларын алып, өзімнің коллекциям үшін. Енді әзірге хоббием өзімнің қызық. Демек өзіңіз ілажі барынша бос жүрмеуге қарекет қылатын екенсіз, әр тәрепліме қызығып, сол коллекция қылып. Бұларды жинауымның себебі мен өзімнің бүгінгі күн ертеңгі тарих. Әлбетте. Бүгінгі күн ертеңгі тарих. Сол үшінде мен бұларды өзіме жинап, сақлап қоюға әрекетсілеп атырмын. Жұда жақсы, Арман, мен уақытыңызды бөліп, біздердің көрсетуімізге мейманда болғаныңыз үшін өзіме де ашылғанымызды білдіреміз. Жұмысларыңызда тасқын табыстар тілейміз. Рахмет сіздерге де көп-көп. Камила, сізге рахмет. Хабарласы, осы көрсетуіміздің мейманы болың деп шақырдыңыз. Осы өмкәнеттен пайдаланып, мен бүткіл халқымызға, Қарақалпақ халқына сәлем жолап, ата-анама, жақын досларыма сәлем жолдағым келеді. Әмесіңіз жұмысларыңызда әуметтер тілеймін, сіздердің жұмысларыңызға табыстар, Қарақалпақстан Республикасының көркем өнері раважлана берсін, дүнияға таныла берсін. Әз достар, есетіп өтеміз, міне бүгінгі көрсетуіміздің дәстлепкі мейманы Арман Барахов, хауескер актер, жас талант иесі, әмде міне Алматы қаласында болып өткен кинофестивальдің жалғыз Қарақалпақстан Республикасынан қатынасқан жас хауескер есепланады. Ал көрсетуіміз болса, елі де дауам етеді. Мархамат, көріп тамаша еді. Көрсетуіміздің нәубеттегі мемалары жақында ғана Ташкент қаласында өткерілген жаһан чемпионатында 2-ші һәм 5-ші орынды иелеген жеңімпаз қызларымыз Азада Айтмұратова һәм Несибелі Оразбаевалар студиямыздың мейманы болмақта. Ассаламу алейкум, хош келіпсіз. Ассаламу алейкум. Хош келіпсіздер қызлар. Әуелен бар, сол қолға кіргізген жеңісіңізбенен сіздерді құттықтап қаламыз. Бұдан да жақсы-жақсы орындарды иелеп жүре бергейсіздер. Не Азада, не Сибелі сәубетімізді сол жарыстан алған тәсірлеріңіз хақында бір бөліссек, амбасласақ. Жарысымыз шыда қызғын өтті. Бұл жарысқа 40-тан асыла мемлекеттер қатынасты. Олардың хәммесі жүді қызғын таярлықлар менен келген. Соған қарамастан бізлер өз еліміз үшін күрестік. Әлбетте байрағымызды бәлентілеге көтеру үшін әрекет еттіңіз. Енді әлбетте әр мемлекеттің өзіне сай тактикалары болады, шынығу ұсылары болады. Сол қандай тәжірибе алмастыңыз? Өздеріңіз үшін қандай бір мектеп болды сіздер үшін осы жарыс? Ол жарыста ең күшлі Россия екен. Олар жүді партерде күшілі екен, солардан не алдық, тәжірибе алдық біздері. Жаңа ұсылыларды үйренген болсаңыз керек, е? Ауа. Несібелі, сізде қандай тәсірлер болды? Қарсыласарым жүді күшілі болды. Соған қарамай Латвия ғам Украинаны жеңіп финалға шықтым. Финалда Россия білен шығып, азғанда үстелікпен үмкәнет қолданбай беріп қойдым. Бірақ бәрі біріне сыйлы екінші орындаған сен? Сыйлы екінші орында еледім. Бұлардың арқасында тренерлерім, азаматтаға, әмі ата-анам, қолып қуатлаған Өзбекстан халқы, әмісіне рахметлер айтаман. Үште жақсы. Міне қызлар Азада Несибелі, сіздер міне Нөкіс қанекелестірілген Олимпия резервілер мектебінің интернаты оқушыларсыз.
Ол жерде сондай мен самбо мен шұғылану үшін қандай шарайтылар жаратылған? Ұстаздарыңыз қайтып сізлерге сабақ өтеді. Сұрақ қандай бір айтып берсеңіз. Бірінші нәубетте біздердің колледжіміз директор Азамат аға Тұрдановқа көплеген рахметлер айтамыз. Себебі ол біздерге көплеген шарайтылар жаратып бермекте қолынан келгенше. Хам Сансыбай аға Юсупов, өзімнің тренері Мақсұт Пірнияз аға жеда көп рахметлер айтаман. Себебі ол бізлерге самбо спорт түрінің көплеген түрлі сырларын үйретіп келмекте. Хам елеген шекем үйретіп атыр. Солардың арқасында деп ойлаймыз. Ең басты тренерім Ақласова Индира апаға көп-көп рахметлер айтаман. Осы күнге жеткерген, хам жарысларға апарып, қолап тұрған со тренерлерім, әмесіне рахметлер айтаман. Оқу, тренировка, әме шарайтылар бар, залларымыз бар. Сіздердің со ауқатланы режимдеріңіз сен басқаша болса керек, дұрыс ба? Дұрыс. Бес мезгіл ауқат береді со күшлі питания. Спортшыға бірінші нәубетті со питания болу керек. Ауқатланы. Соны Азаматаға қолынан келгенше көтермелеп неғып береді. Демек, сол Азамат Тұрданов өзі де спортшы болғаннан кейін, спортшылардың сол азға ауқатлық өнімділерін жақсы біліп, соны туырлап, бес мезгіл береді екен. Не несебелі азадам, не самбо бұл спорт түрі, ауыр спорт түрі есепланады. Сіз бұл спорт түріне ең бірінші келгеніңізде үй ішіңіз, яғни ата-аналарыңыз қарсы болмады ма? Өздеріңізге де бір қандай да бір қиыншылықтар тудырмады ма? Қыз балаға бәрібір самбо ауыр спорт түрі болғаннан кейін, машақатлы болғаннан кейін, сіздерге қиыншылық тудырмады ма? Әлбетте бірінші орында қыз балалар үшін жүді нақолай болған үшін біздің әкем қарсы болды басында. Кейін үйден жасырынып шығып, төгереклерге бараттан деп айтып, сөйтіп шығар едім. Кейін айтпастан жарысқа кеттік. Бірінші жарысым Өзбекстан чемпионаты болды. Сода бірінші орын алып, чемпион болып келгеннен кейін қарсылық қылмайтығым болды кейін. Демек әкеңіз қуанып, сол мен қызым орын алды деп. Кейін нәтижелерін көріп. Әлбетте. Қарсылық білдірмеген. Есебелі сізде қандай жағдайлар болды? Сізде қызықтыратын оқиғалар болды? Мен спортқа өзім қызықтым. Телевизордан Решат Сабировтың олимпиадада 3-ші орынды алып, медалін көрсетіп, суретке түсіп атқаларын көріп, менің бір хәуес етіп, үйітке қатынадым спортқа, үйдің іші қарсылық қылмады. Бірақ олимпийскеге кіргем, 7-ші класта кірдім, сол кезде оқыдым, кейін қарсылық қылды шығарып аламыз деді, яқ деп жыладым, шықпаймын деп. Енді сол шықпағанның нәтижесі осы күнге келдік. Бір қанша чемпионаттарға қатысып чемпион болдым. Жетіскендіктерге ерсіскеннен кейін ата-анаңыз не қылды деді? Сүйінеді, қуанады. Мақтанады әлбетте. Мақтанады әлбетте. Демек қазіргі күнде еш ата-ана қарсылық қылмайды. Жүдем мақұл. Міне несебелі азада алға қойған режилеріңіз хақында да телетамаша көрерге һәм біздерге бөліссеңіз. Қандай чемпионаттарға қатынаспақшысыз? Қандай нәтижелерді алмақшысыз? Міне біз бұл жетістіктермен ешқандай шектеліп қалмаймыз. Елде алдымызда елі жарыстар көп. Токиода 2020 жылда болып өтетін олимпиадада құдай қалесе чемпион болуға сөз береміз. Азамат ағаның, ата-анамыздың, тренерлеріміздің мінетлерін ақылауға сөз береміз. Өз үстімді істеп, құдай қаласа ендігі чемпионаттарға, олимпиада, жаһан чемпионаттарда бірді алып, ата-анамның, тренерімнің сенімін ақлап, құдағылыше чемпион боламыз деген үміттеміз. Жас жақсы несебелі азада тілектеріңіз жолдасыңыз болсын дейміз. Алға қойған мақсаттеріңізге ерсіңізге біздерді тілектілесіпіз. Сол жаһан чемпионатларында, олимпиада ойынларында жақсы-жақсы жоғарғы орынларды еліп, байрағымызды көклерге көтеріп жүре бергей сілер дейміз. Және де жоғары нәтижелермен сілерді студиямызда күтіп қаламыз. Әзіз телетамаша көлер, және бір мәртебе сіздерге есетіп өтеміз. Бүгінгі көрсетіміздің нәбеттегі мейманы жақындаған Ташкент қаласында өткерілген жаһан чемпионатында 2-ші һәм 5-ші орында иелеген Азада Айтымұратова һәм несебелі Оразбаевалар студиямызда мейманда болды. Міне қапты де өзінің бірінші күнін артқа салып, уақыт арғымағында жаңа күнге қадем тастап, үмітлермене жасаймыз. Осындай арзу ниетлеріміздің жарыққа шығуында, тыныштату еліміздің
құт берекесі еш бірімізді тәрк етпесін. Бүгінде, ертеңде және алдымыздағы несіп ететін ғаниметтер үшін шүкірлік етіп, өзімізді бақтияр деп білейік. Өмір мазмұны бір біреуге деген құрмет ітібар менен жалғасып бара берсін. Аман болыңыз, сіздер.